Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев барша православ христиандарын Рождество мейрамымен құттықтады. Елбасы бұл жарқын мереке гуманизмнің, рақымдылықтың, мейірімділіктің, жақынына деген сүйіспеншілік пен қамқорлықтың мызғымас дәстүрі ретінде қазіргі заманның дәнекеріне айналғанын атап өтті. Қаңтар айының 6-сынан 7-сіне қараған түні православ христиандары шіркеуде жиналып мінәжат етті. Бұл түнде Рождество алдындағы ауыз бекіту аяқталып, дәстүрлі тағамдарға толы мерекелік дастархан жайылады. Елімізде православ христиандар халықтың 25%-ға жуығын құрап, мұсылмандардан кейін екінші орында тұр.